Good day, dear students. The theme of our lecture is freedom degrees of molecules, the law of distribution of the energy by the freedom degrees. Бүгінгі біздің тақырыбымыз молекулалардың еркіндік дәрежесіне, энергияның сол еркіндік дәрежесі бойынша таралуына арналған. Алдыңғы сабақтарда біз жаңа тарау бастап отырық термодинамика, оның алдында біз идеал газ, молекулалық кинетикалық теория, газдардың негізгі сипаттамаларын бастағанбыз. And what about the results of kinetic energy? If you know kinetic energy is related to the motion of object, in our case, kinetic energy is related to the kinetic theory is related to the motion of molecules. And from the first part of our molecular physics, you know that the kinetic energy or 1p2m multiply square v equal 3p2kt, where v it is the velocity of molecules, t it is the temperature, k it is a Boltzmann constant. V it is average velocity. If you know, we know the three types of velocities: average, most probable, арифметикал велосити. Енді мұнда энергияны біз температурамен байланыстырып отырып, яғни кинетикалық энергияны 2-3 қаттыға теңестіруге болады. Неғұрлым температура көбірек, соғырлым температура артады, және керісінше температура артқан сайын энергия көбейет, жылдамдықта артады. Осы на презентацияда негізгі формула. We studied the Boltzmann distribution. In this plot, you see the distribution of energy by the number of molecules. By x-axis it is an energy, by y-axis the number of molecules. And you see that this maxima is related to the maximal energy. This is a maximal energy, which is related to the maximal number of molecules. And I demonstrated that there is a wide range of speeds that varies with temperature. Енді сіздер білсеңіз, мысалы бір газ жүйесін алсаңыздар, сол газдың температурасы Т болғанымен, жайнағы формулада біз Т мен В-ның арасындағы қатынасты көрсеттік. Мысалы, N молекула болатын болса газда, сол N молекуланың жылдамдығы бірдей болмайды. Мысалы, N молекула болатын болсақ, бір молекуланың жылдамдығы 5 метр секунд болмайды. Екінші молекуланың жылдамдығы 1000 метр секунд. Үшіншісінікі 5000 метр секунд. Қаншама молекула бар, соншама әртүрлі жылдамдық бар. Оны біз максимал таралуында өткеміз. Бірақ температура бір болу мүмкін. Мысалы, температура 300 Кельвин, бірақ соның ішінде әр молекуланың өзінің жылдамдығы бар. Сондықтан да бізде молекула физика энергия бойынша таралу, жылдамдық бойынша таралу заңдары болады. Себебі бұл статистикалық физикаға қарай жақын. Equipartition of energy. Энергияны бөліну басқаша айтқанда. The kinetic energy results that the average translational kinetic energy is proportional to the temperature. Орташа кинетикалық энергия температураға пропорционал. Types of allowed motion are referred to degrees of freedom. Degrees of freedom. Еркіндік дәрежесі, количество степеней свободы. Бұл рұқсат етілген қозғалыс түрлері. Енді бізде қандай қозғалыс түрлері болады? Сызықты қозғалыс, айналымалы қозғалыс, және тербелмелі қозғалыс. Линия,
or translational, rotational, and vibrational. Translational. Zıttı. Rotational. Айналмалы. Vibrational. Тербемелі. Сіздер өздеріңіз білесіздер. Қозғалыстың осы үш түрі болады. Соның ішінде linear motion in three directions. X, Y, and Z. So, linear motion has three degrees of freedom. Each degree of translational freedom takes one piyotukati. Әрбір еркіндік дәрежесіне екіден бір қатты энергия тесілі деген сөз. Мысалы, бізде қозғалыстың, бізде еркіндік дәрежесі үшке тең болса, онда ол екіден үш қатты болады энергия. Егер бес болса, онда қалай болады? Екіден бес қатты. То есть, әрбір еркіндік дәрежесіне екіден бір қатты энергия тесілі. In this picture, you see two atomic molecules. For example, one atomic molecule moves in three directions, X, Y, Z, only linear. Бір атомды молекуланың үш еркіндік дәрежесі бар. Ол сызықты X бойымен, Y бойымен, Z бойымен. Сонда оның еркіндік дәрежесі үшке тең. Енді екі атомды молекула ол гантель. Ол қалай қозғалады? Ол үш сызықты X, Y, Z және екі бағытта айнала алады ол. Екі айналмалы, сонда да барлығы бес. Three linear and two rotational. Overall, 5 degrees of freedom. Бес еркіндік дәрежесі. Here you see the definition of degrees of freedom. A collection of independent variables required to characterize a system. Анықтамада бір-бірінен тәуелсіз шамалар. Жаңа жүйені сипаттау үшін. Жаңа айтып кеткендей, әр еркіндік дәрежесіне екіден бір қатты энергия тесілі. Polyatomic molecules, көп атомды молекуланың жеті еркіндік дәрежесі бар. Six translational, one rotational. For diatomic molecule, екі атомды молекула. Бес, мұнда three translational, two rotational. You see, this is a polyatomic. It has 7 degrees of freedom. Diatomic has 5 degrees of freedom. Each new degree of freedom requires 1 piu2 kT of energy. Each new contributes 1 piu2 kT to the total internal energy. This is the equipartition theory. Internal energy. The internal energy of a gas is the sum of all kinetic and the potential energies. For an ideal gas, we allow no potential energy of interaction. So, internal energy comprises of various types of kinetic energy. Өздеріңіз білетіндей, газдың ішкі энергиясы ол кинетикалық энергиядан және потенциалды энергиядан құралады. Кинетикалық энергия дегеніміз ол молекулалардың қозғалуы, потенциалды энергия ол олардың бір-бірімен әсерлесуі. Енді идеалды газ үшін әсерлесу жоқ деп есептесек, ішкі энергия, internal energy, ішкі энергия ол тек қозғалыстан ғана құралады. Қозғалыстың бізде үш түрі болады. Translational, rotational, vibration. For diatomic gases has 5 degrees of freedom, 3 translational, 2 rotational. Overall,
internal energy of the atomic molecule equal 5 pi 2 nkT. So let's repeat our today's lesson. Air conductor is dynamics, full freedom of degree, full жүйенің қозғалыс саны басқасай. Бір атомдық молекуланың 3 еркіндік дәрежесі бар, 2 атомдық молекуланың 5 еркіндік дәрежесі бар, 3 немесе көп атомдық молекуланың 7 еркіндік дәрежесі бар. One atomic molecule has 3 degrees of freedom, the atomic has 5 degrees of freedom, 3 or polyatomic molecule has 7 degrees of freedom. And relatively, one atomic molecule has internal energy 3 pi 2 nkT. The atomic molecules 5 pi 2 nkT. And 3 or more atomic polyatomic molecule has 7 pi 2 nkT internal energy. Сіздер еркіндік дәрежесін екенін ұқтыңдар. Әр молекула үшін бір атомдық, екі атомдық, үш атомдық, көп атомдық энергия қалай, ішкі энергия қалай есептейтінін ұқтыңдар. Егер сұрақтарыңыз болса, модульда форумға жазуларыңа немесе WhatsApp-қа тікелей сұрақтар қоюларыңызға болады. Назарларыңызға рахмет.